Наурыз мейрамы қарсаңында 30 игі іс республикалық акциясы аясында отбасы орталығы қоғамдық қоры қайырымдылық марафонын қолға алды. Іс-шараның бірінші кезеңінде халықтың әлеуметтік осал топтарының өкілдеріне азық-түлік себеттері табыс етілді. Акцияның екінші кезеңінде мұқтаж жандарға дәрі-дәрмектер мен медициналық құралдарды ұсыну жоспарланса, үшіншісінде көмек ретінде тұқым мен көшеттер беріліп, тұрғын үйді жөндеуге қолдау көрсетілмек. Еуразия қоры жобасы аясында жанұя орталығы қоғамдық қоры 3,5 миллион теңге көлемінде грант алды. Бұл қаражат тұрғындардың әлеуметтік осал санатындағы әртүрлі топтарын өтеусіз көмекпен және қолдаумен қамтылатындай етіп бөлінді. Қайырымдылық марафонының бірінші кезең аясында қоғамдық қор мүшелері гранттық ақшаның бір бөлігіне азық-түлік сатып алып, оларды аз қамтылған отбасыларға таратты. Мы вручали продуктовые пакеты. Біз мұқтаж жандарға азық-түлік пакеттерін тараттық. Сонымен қатар тек өзіміздегі базаға ғана емес, білім беру жүйесіне, әлеуметтік қорғау бөлімімен басқа да құрылымдарға сүйендік. Олар көп балалы отбасыларға, жалғыз басты аналармен толық емес отбасыларға және тағы басқаларға көмек көрсетуді ұсынды. Бүгін біз пакеттерді таратамыз. Сонымен қатар бізге өздері келіп, сүт өнімдерімен көмек бергілері келетінін білдірген ұйым бар екенін атап өткім келеді. Акцияның алғашқы күнінде 120-ға жуық аз қамтылған және көп балалы отбасы азық-түлік себеттері мен сүт өнімдерін алды. Олар Наурыз мейрамы қарсаңында көрсетілген қолдауға ризашылықтарын білдірді. Өте ризамыз. На келесіқан жаңасын құтты болсын дейміз, құт береке әкесін дейміз, ақын ол болсын дейміз. Большое спасибо всем. Осындай отбасына көмек берген барлық мейірімді адамдарға көп рахмет. Мен үш немереммен жалғыз қалдым. Мейірімді адамдар өте көп. Бәріне алғыс айтамын. Жақсылықтары Құдайдан қайтсын. Осындай көп балалы аналарға, жалғыз басты аналарға және отбасы аз қамтылған отбасыларына көп көмек береді. Сіздерге алғысым шексіз. Сіздердің мына игі істеріңіз жалғаса берсін. Алладан қайтсын. Бар жақсылық тілеймін. Қайырымдылық акциясының екінші кезеңін жүзеге асыруға 600 мың теңге қарастырылған. Бұл ақшаға мұқтаж жандарға арналған дәрі-дәрмектер мен медициналық құралдар сатып алынды. Сонымен қатар орталық кейбір мұқтаж отбасылардың баспаналарына жөндеу жұмыстарын жүргізуді жоспарлап отыр. Біз номер бірінші емхананың өтініші бойынша адамдар үшін қажет тонометрлер мен глюкометрлерді сатып алдық. Наурыздан кейін дәрі-дәрмектерді дереу таратамыз. Үшінші бағыт кейбір отбасыларға жеңіл желпі жөндеу жұмыстары бойынша көмек көрсете алатынымызға байланысты. Оны тұрғын үй коммуналдық шаруашылығымен бірге анықтаймыз. Олар бізге кейбір отбасыларды берді. Жұмыс тобында бірге отырып атқарылатын шаруаларды талқылаймыз. Игістер марафоны мұнымен аяқталмайды. Қоғамдық қор жеке секторда тұратын отбасыларға қолдау көрсетуді жоспарлап отыр. Оларға жанұяларын өз қолдары мен өсірген өнімдерімен қамтамасыз етулер үшін көкөністердің тұқымдары беріледі. Эльмира Жүсінбек, Самат Секенов, Рүстем Торсықбаев, Сұлтанбек Оралбеков, Семей, телеарнасы.